Жасыбай спорт мектебінде дзюдодан КСРО спорт шебері Зейнолла Сыздықовты еске алуға арналған облыстық ашық біріншілік өтті. Тартысты додаға 11 команда және 150-ге жуық жас спортшылар қатысып, өзара бақ сынасты. Спорт сайысына 2008-2010 жылғы жасөспірімдер қатысты. Үздіктер қатарында ұлдар арасында 50 келі салмақта Ералы Бақытжанұлы, 66 келі салмақ дәрежесінде Еркебұлан Бейбітбек, 90 келі салмақта Теміртас Файзолла бірінші орынды қанжығалады. Ал қыздар арасында 44 келі салмақ дәрежесінде Индира Белгибаева, 57 келі салмақ дәрежесінде Аида Сүлейменова бірінші орынды иеленді. Сондай-ақ турнир қонақтары арасында тағайындалған командалық жүлделі бірінші орын Ақсу қаласының командасына табысталды. Жарыс соңында командаралық және жекелей танылған жарыс жеңімпаздарына арнайы жүлделер табысталып марапатталды.